Е, қайсысы інім деп жатқан? Мен ғой інім деген. Че там? Мен қай жылғы екенін білесің ба сен? Е, білмеген екен, інім деп тұрмыз ғой енді. Примерно 2003, 2004 барсақ. Опо, әжептәуір ұрып тастапты. Кәні, ойбой, пробег айналып кетті ғой мына кісінің. Жақсы екен, жақсы екен. Жылыңыз жақсы екен, братан. Машинаны жуу керек. Жуамын ғой. Өзім жуа беремін ғой. Жуғанда тек баллон қаратпаймыз ғой, полный ғой. Полный жуамыз ғой. Полный болғанда, братан, аст жағын жуын жуып бересің ғой, төбесін кім жуады? Інінен шақырасың ба? Төбесіне қолың жете ма? Е, қатты прикол ұстап қоясыңдар ма, не? Жоқ, братан, ондай қатты прикол ұстап жатқан жоқпыз. Біздікі шағын приколдар ғой, өзің сияқты кішігірім ғой. Та. Жуып берсеңші, братан. Иә? Магазинге кіріп шығайық. Міне, братан, кілт. Абайлап айдайсың ғой, братан, иә? Аяқ қол жетеді да. ਦੁਰਗਾਦਾਨ ਉਹਦੇ ਵਾਰੇ ਗਾਦ ਸੰਗੇ, ਉਹਦੇ ਵਾਰੇ ਗਾਦ ਸੰਗੇ, ਉਹਦੇ ਨਬਰ ਪਰ ਪਾਰ ਲਾਈ ਵੀ, ਉਹਦੇ ਨਬਰ